есіл ауданында жоғалған зейнеткер әлі қолда бар тың мәліметке сүйенсек 83 жаста қарт қарашаның 10-шы жұлдызына қараған түні үйінен шығып қайтып оралмаған жақындарының айтуынша соңғы уақытта қарияның есте сақтау қабілеті шарлапты іздеу жұмыстарына құтқарушылар тәртіп сақшылары кинологтар мен жұмылдырылған ауыл адамдары жоқ ДЧС, 5 человек сотрудники полиции трое волонтеры 5 человек іздеу жұмыстарына 20 үш адам жұмылдырылды әуеге дрон көтерілді алайда әзірге нәтиже жоқ біз іздеуді жалғастырамыз 1941 мың жылы туған қария табылып қалат деген сенім бар